Хайрушева Симжанат Кузе, Юразиолтук университетінің тарих факультетінің 4-ші курс студентімін. Мен жалпы осы тарих мамандығына түскендегі мақсатым, жалпы тарихты әрбір Қазақстан Республикасының азаматы білуге тиіс деп ойлаймын. Тарихын білмеген адам ол алға баса алмайды деген үлкен даналы сөз бар. Осымен толықтай келісемін. Яғни біз тарихымызды қозбалай отырып, жан жақты болашағымызды зерттей аламыз деп ойлаймын. Қазіргі кезде енді осы 4-ші курста оқып жатқандықтан таңдап отырған дипломдық жұмысыма келетін болсам, бұл 20-шы ғасырдың 20-40-шы жылдарындағы кеңес үкіметінің Қазақстанда жүргізіп отырған дінге қарсы саясатына байланысты болып отыр. Бұл енді сол кездегі біз білеміз, кеңес үкіметінің енді патша үкіметінен бастау алған отарлау саясатын ары қарай дендегенін, енді сол себепті оның осы тақырып аясында өзімнің осы бойынша жетекшім Құралай Отабайына болып келеді. Бірге жұмыс жасап, жан жақты зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осы енді жалпы айтатын болсам, Қазақстан көлемінде жүргізілатқан түрлі зерттеулердің аясында жалпы өзіме осы Қазақстан тарихынан 20-шы ғасырдың басындағы түрлі қазақ халқының өз басына өткерген оқиғаларды зерттеу мен үшін өте қызықтырақ болып табылады. Әрбір мамандықтың өзіндік ерекшелігі болады. Сол себептен біздің енді тарих мамандығымыз өте қызықты. Ол несімен ерекшеленді деп айтатын болсақ, енді біз әртүрлі, мысалы, археологиялық практика жұмысынан әрбір бірінші курс студенттері өтуге міндетті. Осындай бізден археологиялық қазба жұмыстарының бас кезінде болып, оны мысалға қола дәуірінде темір ғасырында болып, темір дәуірінде болып өткен түрлі мысалға тауып өткен әдігерлермен танысу, көзбе-көз танысу өте біз үшін өте бір үлкен бір әсер қалдырды да. Өйткені археологиялық қазба жұмыстарының өз басы қасымызда болып, өзіміздің практика жетекшіміз болып бірге өткендіктен ол өте маңызды деп ойлаймын. Көп деген нәрселерді, заттарды көзде аша аламыз. Архивтік мұрағаттық жұмыстармен жұмыс жасаған кезде де өте тиянақтылықты, жауапкершілікті үлкен міндет жүктейді алдымызға. Бұны жұмыс жасау әрбір адамның енді қолынан келе бермейді, өйткені деректердің көбі қазір кезде тіл білу біз үшін өте маңызды. Яғни бұл тіл білу деп отырғанымыз, тіл білу арқылы біз көптеген қолжазбалармен жұмыс жасай аламыз.